Алматыда пияздың бағасы жарты жылда 300% өскен. Мұны Аманат партиясы жанындағы партиялық бақылау комиссиясының мүшелері анықтады. Бүгін олар бірнеше сауда нүктесіне рейд жүргізді. Үш ай бұрында осындай мониторинг жасалған. Содан бері көп тауардың бағасында айтарлықтай өзгеріс жоқ дейді комиссия мүшелері. Тек жұмыртқа мен сүт өнімдерінің құны 2-3 теңгеге өсті. Алайда сиыр етіне келетін болсақ, сапасы ең төмен түрлерінің өзі бірден 800 теңгеге қымбаттаған. Большая проблема, которую мы сейчас выявили. Қазіргі таңда алаңдататын ең үлкен мәселелердің бірі сиыр еті болып тұр. Бұл өнімнің бағасы айтарлықтай өскен. Ұсынылған бағадан да асып 800 теңгеге қымбаттады. Біз бұл ет ең жоғары сападағы ет емес екенін түсініп отырмыз. Ал ең жоғары сападағысы сонда қанша теңге болмақ? Алайда рекордтық қымбаттау пияз бағасында. Алматылықтар қазір супермаркеттерде пиязды 329 теңгеге сатып алады. Бағаның күрт өсуіне делдалдар кінәлі дейді комиссия мүшелері. Каким образом мы можем... Тұтынушылар үшін бағаны қалай арзандата аламыз? Қазір біз кәсіпкерлер басқармасымен бірлесіп ақылдасамыз. Біздің басты мақсатымыз тізбектен тиімсіз дилерлерді алып тастау және осы тауарларды сатып алатын алматылықтар үшін барынша қолайлы жағдай жасау.